Армысыздар ағайын, сәлем достар. Мен сіздерге бірнеше рет жарнамасын жасап, әне міне менің студияма Украина Ресей арасындағы соғыс туралы жақсы сараптама жасайтын адам келеді деп уәде берген едім. Шынымен де сол күн туды. Арнама өзім күткен, өзім сыйлайтын мықты журналистердің бірі, мықты қоғам белсендісі және қоғам қайраткері, күрескер Лұқпан аға Ахмедияровты шақырып отырмын. Ду қол шапалақ, комментарийларыңыз жазыңыздар, арнама жазылыңыздар. Өйткені шынымен де бұл бүгін әдемі сұхбат болды. Лұқпан ағадан Украина Ресей арасындағы соғыс қалай аяқталуы мүмкін деген тақырыпты талқыладық. Ресейдің қарулық әлеуеті қандай екенін Лұқпан ағамен талқыладық, және Лұқпан аға жақын уақытта осы бір ай бұрын Украинаның бірнеше қаласында болып қайтқан, адамдармен араласқан. Украинадан Лұқпан ағаны не таңғалдырды, сол мәселені сұрадық. Және осы Трамптың саясаты туралы да, әлемдік саясаты туралы да айттық. Және Израиль, ақш, Иран арасындағы соғыстың да Қазақстанға салдары қандай болуы мүмкін, ол тақырыпты да талдадық. Жалпы арнамнан алыстамаңыздар, осы жерде жазылып алыңыздар. Лұқпан ағаның да YouTube арнадағы сілтемесін төменде салатын боламын, жазылып қойыңыздар. Және мені ең қатты таң қалдырған, ең қатты сүйсіндірген бір факт, ол Лұқпан аға орыс тілді журналист, талай жылдан бері өзінің кәсібінде, журналистік кәсібін деп айтсақ болады, өзі толығымен орысша сөйлеп жүрген адам, бірақ намысқа тырысып, қаншама жылдан бері өзінің ана тілін шынымен өте жақсы деңгейде меңгеріп алған. Соған мен басымды иемін Лұқпан ағаның еңбегіне, ешқандай да мыңсылтау айтпай. Біз негізі бөлінеміз ғой, орыс тілді журналист, қазақ тілді журналист деп, бірақ Лұқпан аға осы екі тіл, орыс тілді деп бөлгізбей, бұл кісі де өзінде де өзі қазақ тілінде тамаша, керемет сөйлеп жүр. Мен қызығып осы арнама шақырдым. Бүгінгі сұхбат толығымен қазақша өрбиді. Сондықтан Лұқпан ағаға алғашқы сұрағымды қоюға рұқсат етіңіздер. Лұқпан аға, сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Сіз Украинадан келдіңіз. Сол туралы айта кетсеңіз, қай қаласында болдыңыз? Және Лұқпан ағамен осы сұхбатты алар кезде жаңағы интернет болмаған, өйткені ол кісі Одессада жүрген болатын, қайта-қайта Одесса атқыланып, Лұқпан ағамен сұхбат жүргізу тек осы бүгін ғана бұйырып отыр. Олай болса, кеттік, алғашқы сұрағымды қоюға рұқсат етіңіз. Сәлеметсіз бе? Онда Лұқпан ағаға алғашқы сұрағым, жылдың басында ғана Лұқпан аға Украинада, Одессада болды. Біз сол кезде сұхбат жазайын дедік, бірақ интернет желісі болған жоқ, байланыс қиын болды. Осы Одессада көргеніңізді айтып беріңізші Лұқпан аға. Жалпы Қазақстаннан кеткен кезде, Қазақстанды сырттан қараған кезде қандай басты айырмашылықты байқайсыз? Енді соғыс жағдайын айтпағанда, Украинада белгілі соғыс болып жатыр, 5 жылға жуықтады. Жалпы іштегі қазақ сыртқа қарай кеткенде қандай мәселе көзіне оттай басып көрінеді? Мен бірінші айтайын дегенім, біз тек қана Одессада болған жоқпыз, Киев, Львов қалаларында болдық. Сосын соңғы апта Одессада болдық. Сіздің сұрағыңызға жауап бергенде мынаны айтайын дегенім. Ең бірінші Қазақстаннан келген адам ретінде, азамат ретінде, Қазақстанның азаматын ретінде Украинаға келгенде мен бірінші көз түскенім, ол ішкі еркіндік. Жаңағы Украин кісілердің азаматтарын алсақ. Ең басында, саяси туралы талқылаймыз ғой, сөйлесеміз Украин тұрғындармен, сонда біреу жаңағы Зеленскийді қолдайды, біреу Порошенконы қолдайды, біреу Валерий Залужинді қолдайды, басқа сондай саяси күштерді, жаңа партияларды қолдайды кісілер. Сонда ең басында мен ойладым да, мынандай соғыста олар неге бір ауыз болып, неге Зеленскийді қолдамайды екен, анау сондай ой болды да. Содан кейін қасындағы досым Рауль ол маған айтады: Лұқпан, біз әбден диктатураға үйреніп болғанбыз. Тек қана билікте бір адам болу керек, соған үйреніп қалдық та, басымызға сыймайды, что жаңағыдай бір елде, бір қоғамда әртүрлі жаңағы саясаткерлерді қолдайтын кісілер болу мүмкін деп.
Сондықтан ол бірінші мына саяси еркіндік жаңа Украинада, екінші ол кісілердің ішінде олар үйреніп қалып мына Украинадағы бюджет саласын қарасақ та билікте отырған кісілерді критика айту, сын айту, оларда ешқандай қиыншылық ол жақтан жоқ. Оларға ол қалай деп айтайын? Норма, иә? Норма. Норма ретінде олар қабылдайды оны. Сондықтан ең бірінші мен Украинаға келгенде соған көзім түсті. Олар бізге қарағанда көп алға уже озып кеткен сияқты. Біз Қазақстандық қоғамы, біз саяси бостандығы болмағандықтан бізде ондай сезім жоқ, ішкі сезім жоқ деп ойлаймын. Жеке менің ойым сондай. Иә, Лұқпан аға, сіздің сөзіңізбен 100% келісем, өзімнің кітабымда да жазам. Шынымен де әсіресе енді мен мемлекеттік арнада көп жұмыс жасадым. Сыртқа шыққан кезде бұл экзотика сияқты ғой біз үшін. Біз үшін көрмеген нәрсе. Енді сіз көбінесе күрескерсіз, өзіңіз қоғам қайраткерісіз, көп дүниені өзіңіздің жеріңізде де жүріп күрескенсіз. Соның өзінде де, иә, Украинаға шыққан кезде олардың еркін ойлайтын дүниесі біздің көзімізге оттай басылады. Ол рас. Ал енді соғыс жағдайында украиналықтардың тұрмыс тіршілігі туралы бір-екі ауыз сөз айта кетсеңіз. Әсіресе атқылау кезінде, дәл қазір біз екеуміз, Лұқпан аға екеуміз интервью жүргізіп отырған кезде де, мысалы Киевте, қазір Киевте ғана емес бүткіл Украина бойынша қатты массированный атака жүріп жатыр. Дәл осы сағаттарда, дәл осы сәттерде Лұқпан аға жаңа айтып кетті, Киевтің бірнеше қалаларында болды. Жалпы қарапайым тұрмыста соғыстың салқын ықпалы қандай? Не нәрсені көрдіңіз? Енді интернетті айтайық, иә, интернет жоқ. Бірақ қатты жоқ емес, енді бірде Ресейде қазір көбінесе интернет бұғатталып жатыр. Ал ол жерде мысалы мамандар тез, иә, жұмыс жасап іске қосады. Осыны байқадыңыз ба? Жалпы қандай нәрсе өте тұрмыста қандай дүниені байқадыңыз? Енді самолеттен басқа ұшақ ұшпайды. Сіз пойызбен жеттіңіз, иә? Иә, пойызбен жеттім. Автобуспен жеттім Кишиневтан. Иә, ең біріншіден сол таңғалдыратын бір нәрсе, жаңа воздушный тревога болғанда дрон шахеттерін атқылап, ракеттермен атқылап, зымырандармен подстанция, критикалық инфраструктураны атқанда жаңағы ресейліктер. Украинада кейде электр қуаты болмай қалады, жаңағы свет болмай қалады, свет болмағандықтан интернет айырып қалады. Бірақ таңғалғаным, көп болса сол 2-3 сағаттың ішінде бәрін оңдап, жаңағыдай түн демей, күн демей, ауа райына қарамай, жаңағы сол коммуналдық жұмыскерлер бәрін оңдап, істеп береді, светін, интернетін бәрін қосып береді. Сонда халықпен сөйлескенде, жергілікті халықпен сұраймын ғой, осына воздушный тревога болғанда сіз не істейсіз? Сонда көп айтады, оқан шын айтса, уже біз өкінішке орай үйреніп қалдық. Бомбоубежищқа көп кісілер бармайды, жаңағыдай үйде боламыз, сыртта жүреміз, бірақ бомбоубежищқа жүгірмейміз. Ол өкінішке орай дейді. Өйткені біз түсініп ол дұрыс емес, бірақ екінші жағынан шаршаған сондай неміз бар дейді уже. Көп жүгірмейміз, өйткені былай, сен тұр ғой, ажалдан қаша алмайсың, қайда болса да бәрібір ажал келеді. Сондай оймен ба, әлде уже өзін қарапайым тіршілігін жасай берем ба дегендей солай жүреді кісілер жаңағыдай көшеде. Сонда кісілермен сөйлескенде жаңағы тұрмыстық нені сұрағанда жағдайын, тұрмыс қарапайым өмірін. Олар айтады, енді біздерде ешқандай былай өзгеріс, қатты өзгеріс болған жоқ. Иә, әрине, воздушный тревогалар болады, оған оларда әсер етеді енді бізге атқылағаны. Бірақ жаңағыдай тамағымызды пісіру керек, ақша табу керек, жұмысқа бару керек, балаларымызды мектепке апарамыз, жаңағыдай ауырсақ больницаға барамыз. Шын айтса, Украинада жүргенде өзімде кішкене бір ауырып қалдым да, бір клиникаға барып едім, сонда
таңғалғаным, біздің Қазақстан клиникаларына қарағанда, поликлиникаларға қарағанда, оларда ешқандай не жоқ екен, андай бөліп тастау. Мынау Украина азаматы, а мынау шетелден келген азамат екен, ондай жоқ екен. Мен келгенде очередьпен мені қабылдады. Шетмен шеті жоқ, ондай очередь жоқ. Жаңағыдай көп болса, сол екі кісі отырған болармыз. Қабылдады, менен кейін де келген кісілерді қабылдап жатыр. Сондықтан айтып тұрмын ғой, мына доғдырмен де сөйлескенде олар айтады, енді не істейік, соғыс иә жүріп жатыр, соғыста енді біз бастаған соғыс емес, біз қорғанып жатырмыз. Ал жаңағыдай мынандай жағдайда өмірімізді жаңағы жалғастыру керек қой, қарапайым өмірді, жаңағы тіршілікті. Ақша табу керек, жұмыс істеу керек, соның бәрін істеп жатыр. Соған қатты таңғалғаным, шын айтса. Өйткені мен ойлаймын, олар жаңағыдай мынандай жағдайда соғыста настроениялар жоқ, сондай үйде отырып басылып қалған халық, сондай кісі халық болған бұлар деп. Жоқ, украиндықтар ондай емес. Концертке де барады, Одессада жүргенде, Львовта жүргенде, Львовта тым жақсы не театр бар екен, кешке қарай сол театрдың алдына барғанда қарасам, көптеген халық жаңағы жиналып қалған. Ойлап қойдым, мұнда не болып жатыр екен, жақындасам, олар спектакль емес, бір не болайын деп жатыр. Қойылым, сол қойылым жалғасы бал, жаңағыдай. Сол қойылыммен балға келген кісілер екен, жаңағы биге. Сонда таңғаламын да, соғыс уақытында, мезгілінде, мынандай жағдайда олар мәдениеттік өмірін өзбей, жаңағыдай сондай театр, киноға бару оларға норма, жаңағыдай қашпайды. Тағы бір не айта кететін жағдай, Одесса басқа қалаларға қарағанда, мен көзіме түскені, Одессада итпен, мысықпен жүрген кісілердің саны өте көп екен. Сондай міндетті түрде қолдарында ит па, мысық па сондай болады. Сонда сұраймын ғой, осы Одессада мынандай соғыс басталғалы, обстрел болды, зымырандар келді, жарылды, жаңағыдай бірнеше жарылған үйлердің несін көрдім. Сонда мұнда Одессада болған жоқ па, мынандай иттерін, мысықтарын тастап кетіп, қашып кеткен кісілер болған жоқ па? Одессада сонда маған бір әйел адам айтты, қой, Лұқпан мырза, біз түсінбей қалған сияқтысыз. Біздерде жаңағыдай қолымыздағы мына мысық, ит, жануарларды тастап кету, ондай әдетіміз жоқ. Біздерде ондай мүмкін емес дейді. Я соғыстың басында жаңағы көптеген мыңдаған халық қашқанда бірен-саран сондай фактілер болды. Я волонтерлар болды, сондай иттер мен мысықтарды жаңағы іздеп алып кеткен. Бірақ содан кейін басылды, қазір бәрімізде сол иттерді, мысықтарды өз баламыздай көреміз деп. Сондай тоже бір айырмашылық, сол украиндықтардың көзіме түскені. Тамаша, рахмет жауабыңызға. Лұқпан ағаны өзімнің көрермендеріме айта кететін болсам, өзім қатты сыйлап, сіздің еңбегіңізге шынымен де басым деймін. Бір жағдайда, әсіресе сіз негізі орыс тілді журналист, қазақ тілді журналист деп бөлінеміз ғой, шыны керек. Енді Лұқпан аға орыс тілді журналист негізі, бірақ қазақшасы керемет, еркін сұхбат беріп отырмаған. Осы Украинадағы соғыс сіздің толығымен қазақ тіліне көшуіне түрткі болды ма, Лұқпан аға? Жоқ әлде өзіңіз осы бұрыннан оқып қанша уақыт мезгілде сіз осы өзіміздің ана тілімізді меңгеріп алдыңыз, орыс тілді деген шаблонды форматқа қарамай, осы қазақ тілінде ойыңызды еркін айтып отырсыз. Осы жөнінде бір кішкене айта кетсек, ары қарай енді әлемдік саясатқа көшетін боламыз. Мәселесін алсақ, шыны керек, мен мектепті бітіргенде, мектепті орыс тілінде бітірдім, институтта орыс тілінде болды. Институтты бітіргеннен кейін шамамен 10-15 жылдай мен тек қана орыс тілінде сөйлеп жүрдім. Қазақ тілінің мүлдем, бірен-саран сөздерді білетін едім, бірақ еркін сөйлеу ондай қабілетім болған жоқ. Содан кейін
кішкене мына журналистика саласында жұмыс істегеннен кейін сондай бір зиялы қауым сондай кісілермен сөйлескенде жаңағы олардан сұхбат алғанда сонда кішкене сауатым ашылып, көзім ашылып, жаңағыдай түсіндім. Біздің елде, біздің халықты алсақ, ол үлкен бір тағдырыс, ол үлкен бір трагедия болған нәрсе екенін сонда көзім жетті. Институтта, мектепте оқығанда біз оны түсінген жоқпыз. Бізде ауылда, мысалы Ақсуат деген ауылда мектепті бітірдім ғой. 90% халықтың қазақтар болды. Бірақ қазақ тілінде мектепте болған жоқ, класста болған жоқ оқитын, тек қана орыс тілінде оқыдық. Сонда есімде Валентина Тимофеевна деген завуч болды бізде. Жаңағы үзілісте сабақтың арасында переменге көшеге шығамыз ғой, сыртқа далаға, жаңағы ойнауға. Сонда біздің классымызда Болат пен Мақсұт екі қазақ тілді бала болды. Енді сол Мақсұт пен Болатпен ойнағанда қазақша сөйлеп кетеміз ғой. Сонда Валентина Тимофеевна жүгіріп келіп, жаңағы біздің құлағымыздан ұстап, это русская школа, говорите здесь только на русском языке деген сондай да болды. Біз ол кезде түсінбейміз ғой. Ол кезде кеңес одағы біздерде ондай ешкімді үйреткен жоқ. Ол мынандай колониалдық политика болып жатқан екен. Сол институттан кейін жаңағы журналистикада жұмыс істегенде сонда түсіндім. Біздің елімізде, жаңа қазақ елімізде мен сияқты ана тілін ұмытқан, сөйлей алмайтын кісілер көп екен. Әсіресе менің замандастарым. Содан кейін оқу бастадым, содан кейін жаңағы журналист болғасын ауыл жаққа командировкаға шығамыз ғой. Әрине анда жергілікті халықпен қазақша сөйлейсің. Соған тағы бір көмектескен маған менің жолдасым Айгүл. Ол қаланың қызы, Оралдан. Біздің бірінші қызымыз дүниеге келгенде 2006 жылы Айгүл ең бірінші айтқан. Лұқпан, екеуміз де ана тілімізді дұрыс білмейміз, сөйлей алмаймыз. Біздің қызымызды міндетті түрде қазақ тіліндегі бала бақшасына берейік, содан кейін қазақ тілді жаңағы мектепке берейік. Сол Аружанды сол қазақ тілінде оқыттық. Қазір екінші қызым қазақ тілінде оқып жатыр мектепте. Осы менімен бір жаңа артымнан итеріп тұрған сол жолдасым бар, әйелім Айгүл, маған көмектесіп жатқан ол жағынан. Ал мына Украинада соғыс басталғалы сонда ол да әсер етті. Өйткені біз түсініп тұрмыз ғой, мына Путиннің саясаты мына соғысты жаңа бастағанда ол не деп айтты? Украинада миллиондаған орыс тілді кісілер бар, орыстар бар, оларды қорғау керек, оларды жаңағыдай олардың құқы шектеліп жатыр деген сондай пропаганда жүргізді ғой. Қазір біз байқап жатырмыз, тап осындай пропаганда Қазақстан туралы жүргізіп жатыр ресейлік саясаткерлер. Жириновский марқұм кезінде соны айтты. Қазір Зюганов бар, тағы да Никонов деген депутаттар бар. Олар қазірден бастап уже айтып жатыр ғой, Қазақстанда жаңа орыс тілін шектеп жатыр, орыстар жаңа құқын шектеп жатыр. Сондықтан мен ойлаймын, біздің елде, Қазақстанда тәуелсіздіктің бір нақты дәлелі ол қазақ тілдің статусы. Біз тек қана ішімізде жүріп, ішімізден ойлап жүрсек, қазақ тілі керек, бірақ өзіміз ешқандай ниетіміз, ешқандай ұмтылыс болмаса, онда ол бос айтылған сөз, онда елдің болашағы болмайды деп ойлаймын мен. Өзім жеке ойым сондай. Сондықтан менің ұстаным жаңағыдай қазір Қазақстанда мен сияқты мынандай шала қазақтар енді көп қой. Біреу ұялады, біреулер айтады, ой, мен оқып көрдім, үйрене алмаймын, жасым келді дейді біреулер. Мен ойымша, ол тек қана мотивацияны сұрап. Мотивация болса, қандай тіл болса да сен оны оқып, жаңағыдай сөйлеу бастайсың. Украинаға барғанда менде мотивация соншама биік болды, мен украин тілін тым жақсы жаңағы түсінем, осы соңғы рет барғанда сөйлеу бастадым украин тілде. Сондықтан мына Қазақстанда біздің
ұялып араланып жүрген кісілерге айтарым, Украинада жүргенде Львовта үлкен плакатты көрдім. Анда былай деп жазылып тұрды: русскомовные украинцы, які намагаються розмовляти українською мовою дуже погано, запам'ятайте, ви не смішні, ви неймовірні деген сөз. Шамамен солай. Аудармасы былай: орыс тілді украиндықтар украин тілін жаңағыдай жаңа оқып жатқан, мүмкін сіздің сөйлегеніңіз шатасып сөйлейтін боларсыз, бірақ есіңізде болсын, сіз күлкілі емессіз, сіз неймовірні, қалай деп аударуға болады, сіз тамашасыз деп тұр ғой енді сіз. Сондай. Тап сондай сөзді мен біздің қазақтарға айтайын деп едім. Ешқандай ол ұялатын несі жоқ. Мен ойымша ұмтылу керек. Иә, өте дұрыс деп ойлаймын. Өйткені біздің қазақ тілінде сұхбат жүргізіп отырғанымыз да осы сіздің өзіңіздің ана тіліңізге деген махаббаттың бір үлгісі ғой, енді шыны керек. Лұқпан аға, енді әлемдік саясатты өте уақыт тапшылығы бар, өйткені жаңағы сізден көп нәрсені біліп алуға асықпын, көп нәрсені білесіз, сараптайсыз, көкжиегіңіз кең деген сияқты. Сондықтан әлемдік саясатты да сізден сұрағым келіп отыр. Әсіресе Иран, Израиль, ақш соғысы қазір бір айға жуықтап қалды. Шыны керек, бұл соғыстың бәрі тікелей біздің елімізге қандай әсері бар? Жалпы осы жөнінде бір атап өтсеңіз, өйткені қазір Ормұз бұғазы бар, ол бекітіліп тұр, соғыс әлі тоқтаған жоқ. Трамп бірнеше рет күніне жаңағы мәлімдеме жасайды, бірақ ешқандай да соғысын тоқтайтын түрі жоқ, керісінше аумағы үлкейіп бара жатыр. Жалпы Иран жөнінде, Трамптың саясаты, сол жөнінде сіздің пікіріңізді білгім келеді. Бұл соғыстың артық қалай аяқталуы мүмкін, біздің елге қандай зияны, пайдасы болуы мүмкін, сол жөнінде айта кетсеңіз бізге. Көп рахмет. Аида, алдын ала айтып қояйын, енді мен саясаттанушы емеспін, ол жағынан білімім шамалы, шын айтса. Бірақ өзім пікірімді айтайын. Қазіргі заманда біз байқап жатырмыз, соңғы 2 жылда осы Трамп билікке келгеннен бері әлемде көп өзгеріс болып жатыр. Ең бірінші өзгеріс халықаралық саяси жүйеде Трамптың әсері біріншіден, екінші Путин бар, жаңағыдай билікте мынандай тренд болып қалғанда, күрделі сондай баяғыдан келе жатқан сұрақты саяси инструментпен емес, ол жаңа күшпен шешу. Енді көріп тұрмыз ғой, Трамп билікке келгелі жаңағы қандай әрекеттерін істеп жатыр. Ол жаңағы Мадуроны да алсақ, Мадуро ол диктатор, әрине ол Мадуро жаңағыдай көп қылмыс жасаған, ол жағынан ешқандай күмәніміз де жоқ. Бірақ біз Трамп бүкіл әлемге мынандай пример көрсетті, мынандай сұрақтарды күшпен шешуге болады екен. Мен оған неге қалай деп айтайын, наразылығым бар. Өйткені көптеген жыл, осы 10 жыл, 15 жыл бойы журналистикаде жұмыс істеп жатқанда, халықаралық бір конференцияларға барғанда, сонда мен айтып жүрдім, біздің орталық Азия елдерін алсақ, біреуінде де адам құқығын сыйлайтын, адам құқығын қорғайтын бір билік жоқ. Білен тек қана автократтар, жаңа диктаторлар билікке отырып алған. Сонда халықаралық саяси органдар, жаңағы ұйымдар, жаңағы ООН болсын, ПАСЕ болсын, ОБСЕ болсын, олар біздің Қазақстанда, біздің орталық Азия елдеріне ешқашанды бір батылып сөз айтқан жоқ, бір батылып жаңағыдай бір әрекет жасаған жоқ, бір жауапкершілікке тартқан жоқ, шақырған жоқ жаңағы диктаторларды.
Ал халықаралық органдарда ондай мүмкіндік болды кезінде. Бірақ олар сол мүмкіндіктен пайдаланған жоқ. Ойбай, Қазақстанда бірінші кісілерді түрмеге жауып жатыр, ол Қазақстан ішкі істері, біз ішкі істеріне Қазақстан кіре алмаймыз, Араласпаймыз деп. араласпаймыз деген сөздер болды. Сонда халықаралық саяси жүйеде мүмкін мынандай Путин мен Трамп сияқты күшпен алатын кісілерге сондай бір запрос болған болар осы фонда. Сондықтан қазір мен ойлаймын, мына Иранды алса, бір ай бұрын, 2 ай бұрын жаңағыдай Иранда бір ойға сыймайтын қан төгіліс болды. Иран азаматтары наразылығын көрсетеміз деп көшеге шыққанда, сонда Иранның жаңағы билігі өз халқына оқ аттырып, жаңағыдай шамамен 10-20 мыңдай халық қаза болды. 50 мың дейді ғой, бейресми ақпарат бойынша 50 мың адамды атып тастаған. 50 мың, иә, 50 мың. Сондықтан сонда ешкім де араласқан жоқ. Бәрі де қарап отырды, Трамп та қарап отырды, ештеңе істемей, Европа да қарап отырды, ештеңе істемей. Сонда мысалы Трамп соншама күшпен шешетін болса, сонда неге араласқан жоқ? Соған мен таңғаламын, иә. Ал енді қазір мына Ближний Востокты алсақ, Иран, Израиль, жаңағыдай сол Сирия сұрағын жағдайын алсақ, сол жерде бір саяси инструменттерді пайдаланып, политический инструменттерді сондай шешу керек еді. А оның орнынан біздер қазір көріп жатқанымыз сол баяғы бір-біріне ракета атқызып, бомбалап, жаңағыдай оқ атқызып, көптеген қарапайым халық содан зардап, жаңағы қайтып өлген кісілер де бар, жаңағы зардап шеккен кісілер де бар. Сондықтан сіз сұрап жатсыз, менің ойым былай да, менің ойымша осы соңғы 5 жылда 5 жылда біздің әлеміміз бір, қалай деп айтайын, как будто все сошли с ума деп айтады ғой орысша, иә, бір ақылдан не болып кеткенін түсінбей жатырмын өзім. Неге соншама кісінің өмірінің құндығы неге жоқ болып кетті, неге төмендеп кетті, оны ешкім де сыйламайды. Соған мен қазір жаңағыдай менің ойым, менің жеке бір наразылығым ба, қалай деп айтайын, сондай да, соған назар аударып жатыр өзім. Ойлаймын, мүмкін менің ойым қате болар деп үміттенемін, бірақ шатаспатқан ба деп ойлаймын. Жақсы болар еді шатассам. Бірақ мен ойлаймын, осындай өте күрделі, өте халыққа, қарапайым кісілерге қауіп төндіретін жағдай, ол тек қана Иран мен Украинада емес, ол орталық Азияда осы келе жатқан 1-2 жылда да осындай жағдай болуы мүмкін деп ойлаймын. Өйткені сондай факторлар көбейіп кетті. Біз көріп тұрмыз қазір орталық Азияда елдерде жаңағыдай күшейіп кетті, репрессиялық жаңағыдай, қалай деп айтайын, саяси репрессиялар күшейіп кетті. Қазақстанды алсақ та, Өзбекстанды алсақ та, Таджикстанды алсақ та, ол саяси репрессиялардың күшейген жаңағы көбейген себебі, ол биліктегі отырған кісілер басқа амалын көрмей, тек қана репрессияға күшкен несі, әрекеттері, олар бір үлкен қан төгіліске алып келетін бір әрекет деп ойлаймын. Сондай жолға уже түскен көріп тұрмын, менің ойымша. Сіздің сөзіңізге қосылам, шынымен де әлемнің астан кестеңі шығып, қоғамдық тәртіптердің бәрі орнынан қозғалды ғой шынымен де. Ал енді мені таңғалдыратын бір нәрсе, Ирандағы
Иранды да жақтамайды, ақшты да жақтамайды, Израильді да жақтамайды, кәдімгідей объективті бір пікірді айтатын болсақ, бізде бәрібір жаңағы Иранда мұсылмандар көп тұрады ғой, бізде мұсылман халықпыз. Сол жөніне келген кезде Иранның террористік режиміне көбінесе назар аудармай, керісінше осы Иранды көбінесе мақтап, сұмдық аспанға көтеріп жатқан кезде мен ойлаймын, Иранның мысалы диктатура, қаншама сіз айтқандай бейресми мәлімет бойынша тіпті 50 мыңға жуық адамды қырып салған, өте кедей халық, мысалы Израильмен салыстырғанда 77 есе 80 есеге жуық үлкен мемлекет, иә. Бірақ қарап отырсақ, халқы кедей, қауіпсіздігі дұрыс қорғалмаған, өзінің ақшасын халқына жұмсамай, Хизбалла деген сияқты жаңағы ұйымдарға беріп отырған, жалпы осы Иранды көп мақтаған кезде, мұсылмандармыз, біз Иранды қолдауымыз керек деген кезде, сіз қандай пікірде боласыз? Мысалы, шынымен де біз қандай да бір енді екі жаққа бөлінеді ғой халық бәрібір. Біреу ақшты жақтайды, батысшыл, біреу Иранды жақтайды, біз мұсылманбыз, біз Иранды жақтауымыз керек деп. Сіздің пікіріңіз қандай? Біз осы жерде енді биліктің саясаты белгілі, иә, ол көп векторлы саясат ұстанады деп айтады. Тоқаев бірден хат жіберді жаңағы Иранға қарата. Ал қоғам, азаматтық қоғам қандай ұстанымда болуы тиіс? 23 жылы қазан айында жаңағына теракт болды ғой Израильде. Сол теракттан кейін жаңағыдай өзіңіз білесіз, жаңағы сектор Газда контртеррористическая операция басталды. Содан бері менен жиі сондай сұрақ қоятын болды. Менен сұрайтын болды. Көрермендер, басқа кісілер, әріптестер, достарым жаңағыдай, оқпан осы мынандай жағдайда сен кімді қолдайсың дегендей. Сонда мен ең басынан бері айтып жүрдім, мен қолдап жатқаным Израиль. Өйткені Ближний Востоктағы жалғыз бір демократиялық ел, былай қарағанда, ол тек қана Израиль. Я мынандай соғыс басталғанда міндетті түрде қан төгіліс болады. Ол өкінішке орай соғыстың сондай несі да, нәтижесі сондай болады. Мен соғысты қолдамаймын, бірақ мына Ближний Востоктағы, мына шығыстағы болып жатқан жағдайда Иранды да алсақ, сектор Газда Хамасты да алсақ, Хизбалла, Хамас, ол үлкен қауіп төндіретін екі сондай ұйым, террористический ұйым дейді ғой, террористическая организация. Оны мен жеке ойым осындай. Сондықтан оларды мен ешқашан қолдай алмаймын. Өйткені Иранды да алсақ, Иранның заңдарында прям кәдімгідей жазылып тұр ғой, Иранның мақсаты Израильді жою. Ондай ел болмау керек дегендей. Израиль, Хамасты алсақ, олардың доктринасы сондай болды. Еврейлерді қайда болса да, еврейлерді жаңа өлтіру керек. Сондай адамзатқа қарсы шыққан доктриналар, оларды мен ешқашан қолдай алмаймын. Сондықтан нақты сіздің сұрағыңызға жауап беретін болсам, осы жағдайда мен Хамасты да, Хизбалланы да қолдап жатқан Иранды ешқашан да биліктерін, Иранның билігін қолдамаймын. Иә, біздің Қазақстанда өте көптеген кісілер бар, жаңағыдай, ой, олар біздің бауырларымыз дегенде, жаңа мұсылмандар ғой, оларды неге қолдамайсың, сен де мұсылман емессің бе деп. Бірақ мен ойлаймын, біз тек қана дін признакпен бір-бірімізді қолдап жүрсек, одан біз алға баса алмаймыз. Өйткені ол дін признагын алсақ та, ұлт признагын алсақ та, жаңағыдай, ол сондай консервативтік бір позиция, менің ойымша. Сондықтан менің ойым, осындай жағдайда ең біріншіден адам құқығын, адам өмірін жаңа қорғайтын құндылығын
биік деңгейге жеткізетін сондай бір ұйымды, сондай бір жүйені қолдау керек. Ондай қазір жүйе Иранда да жоқ. Өкінішке орай ондай жүйе қазір халықаралық саяси жүйеде жоқ. Жаңағыдай адам өмірін сақтайтын бір сыйлайтын. Ол өте сондай өкінішке қарай біздің әлемде қазір сондай тенденция болып кетті, менің ойымша. Адам құқығы деген нәрсе шынымен де өте қатты маңызды екен. Мен оны өзімнің өмірімде де байқадым. Мысалы, Украина Ресей арасында соғыс басталған кезде мен де 9 миллионға жоқ украиналықтармен бірге Европаға қарай көшкен болатын. Сол кезде менің құжатым, паспортым қазақстандікі, бірақ Қазақстан құжатына қарамай маған Европада сен де соғыстың зардабын көрдің деп осындай статус берді, бостың статусын. Бұл статус арқылы Европада жұмыс жасауға, медициналық көмек алуға, заңды түрде тұруға рұқсат береді. Сол ғой енді адам құқығы деген. Мысалы, тек қана украиндар деп сөйтіп айтса, онда ол адамды бөлу болып табылатын. Ал енді сен де сол жерде тұрдың, сенің де құқың бар деп европалықтардың маған осындай көрсеткен тұсы осы болған. Мен де сол кезде шынымен де адамдық құқық деген дүние Европада бос сөз емес екен ғой деп ойланып қалған жайым бар еді. Лұқпан аға, енді қазіргі күні Украина Ресей арасындағы соғысқа қайта қайтып келетін болсақ, 5 жылға таяп қалды ғой енді. Жалпы қандай сценарий көріп отырсыз осы соғыстың аяқталуына? Көбісі айтады, қазір Ресей үлкен мобилизация жүргізеді дейді, өйткені бәрібір халық көніп отыр, интернеттің жоқтығына да көнді, Путиннің талай жаңағы неше түрлі заңдарына да көнді, көптеген журналистер елден көшіп кетті деген сияқты, ол жақта пікір ашық айта алмайды. Бірақ Путин әйтеуір Украинаны өзімен бірге тырнағымен алып кетеді деп айтып жатыр, ешқашанда жібермейді өзінің құрсауынан. Трамп та мысалы Путинге өте қатты дос сияқты, бірқатар санкцияны алып тастады, қаншама мүмкіндігі болды Трамптың, бірақ ол Путинді қыспай отыр. Соғыстың қалай аяқталуы мүмкін, егерде шынымен де былай өзіңіздің субъективті пікіріңізді айтып көріңізші? Орыстар миллионға жуық адамды мобилизациялап, ақыры Украинаны ала ма, жоқ әлде осы шекара қалпында қала ма? Өйткені бәрібір де украиналықтар оларға дрон атып жатыр, дронның көлемі артып жатыр, әуежайлар жұмыстан шығып жатыр, бәрібір бір қарымта жауап бар. Дей тұрғанмен де соғыс қалай аяқталуы мүмкін, және ол біздің Қазақстанға қалай әсер етуі мүмкін? Мен ойымша, қазір Ресей билігін алса, жүйесін алса, олардың мотивациясы, олардың жаңағы алға күш беріп жатқан бір қуаты, ол билікті сақтап қалу, билікті сақтап қалу үшін Ресейдің билігі, жаңағы билікте отырған кісілер, Путин болсын, Путин қасындағы кісілер болсын, олар мына соғысты ән сәтте аяқтамай көп жылға жаңағы созу. Өйткені қазір бәріміз түсініп тұрмыз, ертең Путин мысалы айтса, соғысты тоқтатамыз, Украинадан жаңағыдай майданнан кісілерді қайтадан үйге жібереміз, сонымен соғыс бітті деген. Енді ешқандай бір-бірімізді атпаймыз, өлтірмейміз деген сөз айтса, мына майданнан келген көптеген жаңағы Ресей сарбаздары, олар ең бірінші биліктен, тақтан Путинді құлатады. Өйткені мына соғыс Путиннің несі? Гарантиясы, гарантия қалай еді қазақша? Гарантия деп айтсақ та болады, кепілдігі ғой енді қарап отырсаң. Кепілдігі, ол соғыс, ол Путиннің жаңағы биліктің кепілдігі. Сондықтан олар қазір ән сәтте соғысты тоқтатамыз деген ой бар деген оған сенбеймін. Олар, наоборот, олардың несі, мотивациясы, мен ойымша, осы соғысты бір емес, 2-3 жаңағы жылдай созу. Ресейде
майданға шақыратын мобилизацияға шақыратын кісілердің саны көп, білеміз. 100 миллион үстінде халық бар. Сол халықты майданға қазірде сол ойымды жалғастыра келдім. Ең бірінші сол Путин мына соғысты жағдай келгенше созады деп ойлаймын. Өйткені мына соғыс қауіпсіздіктің кепілі билікте отырғанына. Екіншіден, мен ойлаймын, Путин міндетті түрде ол тек қана Украинамен тоймайды. Оның жаңағы несін, амбициясын алсақ, Путин ол өзі түсініп тұр ғой. Путиннің құрған жүйесі Ресейдегі ол имперлік жүйе жаңағы. Сондықтан олар тек қана бір мына Украинада бастаған соғыспен шектелмейді, олардың амбициялары. Міндетті түрде Путин болашақта өз халқына міндетті түрде жаңағыдай маленькая победоносная война дейді ғой орыстар. Вот сондай бір әскери сондай соғысты жаңағы авантюрны бастайды. Ол кіммен бастау мүмкін? Ең біріншіден Приднестровье бар Молдовадағы, екіншіден ол Кавказ бар, Грузияны алсақ, жаңағы Грузия, Армения болсын, міндетті түрде олар жаңағы зона риска дейді ғой. Үшінші жаңағыдай біздің Қазақстан. Өйткені Қазақстанда кезінде 2014 жылы Крымда қандай не болған жағдайын қайталауы мүмкін жаңағы ресейліктер. Быстрая, бескровная операция деп айтты кезінде Крымды алғанда. Вот тап сондай жаңағы біздің Қазақстандағы солтүстік аймақтарды алсақ, баяғыдан бері қақсап жатыр орыстар жаңағы ресейліктер, саясаткерлер. Солтүстік аймақтар Қазақстан ол Ресейдің, орыстардың жері, анда тек қана орыстар тұрады дегендей, оны қайтып алу керек. Қазақстанға кезінде оны Ленин беріп қойды, ешқандай Қазақстан жері болған жоқ деген сөз қазір жиі сондай қайталап айтатын болды. Сондықтан мен ойлаймын, осы президенттарға қарағанда Путиндік Ресей міндетті түрде бір сондай авантюрны бастайды. Осы жақын арада біреуден естідім, бір саясаттанушы айтып жатыр, мүмкін Путин Кавказда сондай авантюрны биылда бастайтын болуы мүмкін. Кавказда осындай кішкентай шағын соғысты олар жеңіп шықса, міндетті түрде содан кейін уже орталық Азияға көздерін салады, мен бойымша. Осындай мен прогноздар болжамым. Мүмкін шатасып жатсам жақсы болар еді, бірақ көзқарасым осындай. Бірақ Путиннің қаруы Украина енді талқандады ғой, бәрібір де үлкен, өзінен 33 есе үлкен Ресейдің аузына төтеп бере алып жатыр деп айтуға болады. Басқа елге басып кіруге Путиннің қаржылық мүмкіндігі жетеді деп ойлайсыз ба мысалы? Бәрібір де Украинаға қанша бір күндік соғыс $1 миллион шығып жатыр Ресейге. Бірақ соған қарамай мысалы Кавказ жаққа ауыз салуы мүмкін бе? Мүмкін, өйткені ресейліктер оларды ақмақ емес, оларды мына Украинада болған соғыстан олар жаңа сабақтарын алып жатыр, үйреніп жатыр олар. Ол біріншіден. Екіншіден, мен айтып тұрмын ғой, Путинге міндетті түрде сондай бір авантюра өткізем деген басына ой келу мүмкін, келгенде болар. Өткені ол түсініп жатыр тым жақсы. Азербайджанға ол шабуыл бастайтын күші жоқ Ресейде. Міндетті түрде ол әлсіз бір елдерді басып алуға тек қана сондай прогноздары болуы мүмкін. Ол екінші айтып тұрмын, Грузия, мына Кавказды алсақ, ол Приднестровьеда, жаңа Молдовада Приднестровье, сонда шайқас бастауы мүмкін. Үшінші, біздің Қазақстанда шыны керек, біздерде ешқандай бір күші бар, бір армия бар деп
ауыз толтырып айтуға айта алмаймыз. Біздердің әрінің жағдайы өте сондай тревожный дейді ғой, жаңағы мен армия туралы аянышты дейсіз ғой. аянышты, иә, бір көптеген күрделі ой туғыздыратын бір жағдай біздің армияда. Жаңағы қалай деп, коррупция, жемқорлық. Екіншіден, бізде спецслужбаларды алсақ, Министерство оборонадағы отырған офицерлерін алсақ, командование, олар 50%-ның көбі кезінде Ресейдегі военный академия бітірген жаңағы выпускниктері. Біздің КНБ-дағы отырған билік офицерлер, жоғарғы офицерлер, олар кезінде академия ФСБ бітірген. Министерство оборонада алсақ, біздің министр обороны, оның замдары кезінде военная академия Ресейдегі соны бітірген. Сондықтан мен білмеймін, олардың сондай Ресейге мүмкін уже ықпалына түсіп кеткен кісілер болуы мүмкін деп ойлаймын. Мен ойым осындай. Кезінде Лұқпан аға Украинаны сатып жібергенде көбінесе осы Ресейге қатысы бар адамдар ғой, әсіресе кім президентінің тұсы кезінде көптеген ішкі адамдары көбінесе Ресейдікі болған, мысалы Қырымды да сатып жіберген сол іштегі жаулар деп айтып атады. Бізде Қазақстанның өз ішінде сатқындар, жаулар көп деп ойлайсыз ба? Шынымен де жоқ, әлде осындай қиын кезде тұрып бере алатын азаматтар мүмкін бар шығар, көп шығар сатқындардан қарағанда. Аида, Құдай сақтасын енді ондай жағдайдан. Бірақ осындай бір қиын жағдай болып жатса, біз сонда көзіміз жетеді, сонда өздеріміз көреміз көптеген сондай фактілерді, екі жақты фактілер. Біздер сатқындарда көреміз, сатқын болған кісілерді көреміз. Сонда сатқын істегенде прям жағымызды ұстайтындай, сондай таңғалатындай бір фактілер болады. Сонымен қатар бір ойламаған патриоттық, ұлт жандылық сондай фактілерді болады. Украинада сіз өзіңіз де көрдіңіз, соғыстың ең бірінші жаңағы апталарында, күндерде қалай болды. СБУ-ның ішінде шыққан жаңағыдай сатқындар болды. Қарапайым халықтың ішінен шыққан көптеген патриоттар шықты. Қазіргі бүкіл әлемге танымал Мадияр беспилотный системалардың командующий. Ол қарапайым кісі ғой, енді ешқандай әскери жүйесінен шыққан кісі емес. Сондықтан мен ойлаймын, біздерде енді Құдай сақтасын, бірақ мынандай жағдай болып жатса, біз әртүрлі фактілерді көретін боламыз. Лұқпан аға, бізде ешқандай өндіріс қолға алынбаған, дрон өндірісі деген сияқты. Мысалы қазір Зеленский осы Европада жүрген кезде Украина күніне 2000 дрон өндіре алатын деңгейге жетті деп айтты. 2000 дрон күніне өте көп деп ойлаймын. Дей тұрғанмен де енді Украина 4 жыл соғысып отырғаннан кейін әрине олардың ықпалы әлеуеті жоғары. Ал бізде осы қорғаныс саласында қандай біз мақтанып айта алатын өндірісіміз бар? Өкінішке орай жоқ, ешқандай. Мақтаныш ететін бір аузымызды толтырып айтатындай ондай ештеңе жоқ. Мен ондай нәрсені білмеймін, шын айтсам. Естіген жоқпын. Мен де естімеппін. Лұқпан аға, енді қарапайым сырттағы қазақтар бар, мен сияқты, іштегі қазақтар бар, сіз сияқты. Қандайда біз не істеуіміз керек? Қоғам тарапынан қандай ұстаным болу керек? Осында еліміз алдағы уақытта аяғына нық тұру үшін біз қандай әрекет етуіміз керек деп ойлайсыз? Ең біріншіден сауатымызды жаңағыда ашатын сондай ақпаратты, мәліметтерді көру керек, оқу керек. Қазір мен білемін, осы Астанада да бір топ жігіттер бар, олар өз еркімен жаңағы, мүмкін жағдайлар бар ғой, олар өз ақшаларына дрон сатып алып, жаңағыдай үйреніп жатыр, әзірленіп дайындалып жатыр, шыны керек. Тағы бір таныстарым бар, олар жаңағыдай
мынандай өте арзан бір производство, дрон жинайтын бір производствоны ашамыз ба деп сондай ойлар бар, тоже қарастырып жатыр жағдайларын, не істеуге болады екен. Қоғамды алсақ, нақты біздің қоғамда қазір көптеген жаңағы не болып жатыр, ол рознь, қазақша іріктік пе жаңағыдай. Қоғамда іріктеу жаңағыдай кісілерді ажырату, сондай көптеген қимыл басталып жатыр, иә. Ол биліктен де болып жатыр, ол біздің халықтың ішінде де кейбір кісілер жаңағы мүмкін сауаты болмағасын ба, әлде сондай бір мәлімет болмағасын ба, ақпарат болмағасын ба, сондай бір әрекетке барып жатқан кісілер бар. Ой, жаңағыдай бір-бірінен халықты бөледі. Ой, мынау жаңағыдай мұсылмандарды қолдамайды, а мынау жаңағы қазақша сөйлей алмайды, мыналар жаңағыдай қаладан, мыналар оңтүстіктен, а мыналар солтүстіктен деген сондай әңгіме көбейіп кетті біздің қоғамда. Сондықтан мен ойлаймын, біздің қоғамда ең біріншіден бір-бірімізді шектемей, бір-бірімізді жаңағыдай итермелеп жүрмей, а бір-бірімізге бір ұйытқы болып, қалай болса да бір ұлт болып, солай бір жұмыстану керек. Ол тек қана қазақтарда емес, ол бүгін біздің елді алсақ, біздің елдің бір үлкен бір плюсы, біз Қазақстанда кезінде көптеген ұлт келді ғой. Шешендер келді, орыстар келді, украиндықтар келді, белорустар келді, корейстер бар. Солардың ішінде қазір осы соңғы 2 жылда байқап жатқаным, наурыз мейрамында бізде тренд болып кетті. Жаңа басқа ұлт өкілдері наурыз күндері Қазақстан шапанын киіп, жаңағы Қазақстан ұлттық киімін киіп, қазақша өлең айтып, әндерін айтып, өздері көрсетіп жатыр жаңағыдай. Сол кісілер бізде қазақпыз дегендей сондай ұмтылып жатыр. Сондықтан соны пайдаланып, бізге өте маңызды бір ұлтқа айналу. Жаңағы біз мынандай тенденция, тренд болып жатса, оны пайдалану керек. Біз бәрімізде орыс болсын, армян болсын, кореец болсын, болашақта бәріміз мен қазақпын деген сондай саяси ұлтқа айналып кету керекпіз біз. Сондай жұмыстану керек деп ойлаймын. Иә, шынымен де бір қысқа күнде 40 пышақ болып, 40 рет бөлініп, жаңағы ұрыспай өзара, иә, керісінше ана тілімізді дәріптеп, мейрамда Лұқпан аға айтпақшы, қазақ көйлегімізді киіп, тек қана қазақша киім киюмен шектелмей, мүмкіндігінше өзіміздің бір ұлт екенімізді айтып, дәріптеу меніңше шынымен де жақсы идея. Өйткені дәл осындай көптеген ұлттарды кезінде қабылдаған халық ретінде, енді бізде бір шаңырақтың астында тұрмыз деген идеяны басқа Ресейге де көрсету керек деген ой жатыр ғой енді, иә, Лұқпан аға. Өйткені орыстар мысалы Украинаға кірген кезде біз орыстарды қорғаймыз деп кірді ғой. Мысалы Путин біздің елге келгенде де үнемі бұл жерде де орыс тілді халық екен деп айтатыны тегін емес қой. Оның астарында шынымен де үлкен қу саясат жатыр ғой енді көршіміздің. Және біздің ата бабамыз да кезінде айтып кеткен айбалтаң болсын деген сияқты, орыстан досың болған сәтте. Бірақ біздің Қазақстандағы орыстар деп айтсақ, олар басқа ғой, әсіресе біздің немізге сіңіп кеткен дәстүрімізге. Жоқ әлде олар да ертең жағдай олай-бұлай болып кеткен жағдайда басқаша сөйлеп кетуі мүмкін бе? Сіздің осы пікіріңізді де білгім келеді. Сіз байқаған болар, осы Украинада соғыс басталғаннан бері біздің қоғамда бір сондай жақсы өзгеріс болып жатыр. Мен жаңағы байқап жатқаным. Тек қана мен емес, басқа да кісілер байқап жатыр. Біздің елде тұрып жатқан орыстар ең басында соғыс басталғанда 22 жылы, орыстардың ішінде көптеген мынандай
әсіресе әлеуметтік желілерде мынандай не болды, посттар да, жаңағыдай Путин дұрыс жасап жатыр, молодец, мы за Россию деген сондай посттар көп болды. Бірақ содан кейін осы соңғы, әсіресе соңғы 2-3 жыл мен байқап жатқаным, соғыстың бір әсер болған бір несі, факторы, бір қоғамға әсер еткен. Қазақстанда тұратын басқа ұлтты кісілер, орыстар да сонымен қатар, олардың ішінен көптеген сондай белсенді кісілер шыға бастады. Жаңағыдай, мен орыспын, бірақ мен мында Қазақстанда тұратын орыспын, Қазақстан менің елім, менің отаным деген сондай посттар жазатын, сондай контент шығаратын орыстар көбейіп кетті қазір. Сол мен үшін өте позитивтік сондай бір фактор, факт деп ойлаймын. Өйткені сондай орыстар көбейсе сандары біздің Қазақстанда, ол ненің белгісі? Ол жаңағы сол орыстардың ішінде, значит, Қазақстанды отаным деп санайтын кісілердің азаматтар көбейіп жатыр. Өйткені бұрын орыстардың көбі жаңағы Ресей телевизорын қарап, Ресей пропагандасына түсіп кетіп, жаңағыдай, олардың ой қандай болды? Олар мында денесімен Қазақстанда тұрды, бірақ ой тек қана Ресейде, Ресей телевизорын қарап, сондай Ресейге қашан кетеміз ба деп сондай оймен жүрген орыстар көп болды. Қазір Украин соғыс басталғаннан бері ол сондай орыстардың кішкене ойлары өзгерді. Олар түсіне бастады. Біз мына елде тұрып, осы елді отаным деп айтпасақ, біз Ресейдегі билікке керек емеспіз. Онда осы елден де айырыламыз дегендей сондай уже көздері жеткен сияқты, жетіп жатыр олардың. Өткен менде бұрын Оралда тұрдым ғой. Орал Ресейге өте жақын. Оралда тұратын орыстар 90% олар жаңағыдай көбінесе Самара, Саратов деген қалаларға демалыстарда барып жүрді. Жастарға айтсам, біздің Қазақстанда, Алматыда, Өскеменде, Атырауда, Ақтауда болыңыз ба десек, олар айтатын еді, жоқ, болған жоқпыз, біздер Самараға барып жүрміз деп. Қазір бір болып жатқан өзгеріс, кішкене бері қарады орыстар. Олар түсініп тұр. Ресейде биліктің жүйесі, жаңа саяси жүйе қандай? Қазақстаннан келген орыстарды орыс ретінде санамай, оларды да чурка, черножопы деп сондай кемсітіп, жаңағыдай келмештеп солай жүреді ғой. Олар ешқашан да Ресейге көшіп кетсе де, Ресейде жаңағыдай равный, тең болмайды. Оларды да жаңағы менсінбейді жергілікті сондай халық. Сондықтан мен ойлаймын, оларға қазір сол сабақ болды, көздері ашылды, сондықтан бері қарайтын болды, мынау Қазақстан елім деген сондай ой пайда болды оларға. Ал Украина сіздің, мен соңғы сұрағым деп айтайын, өйткені сізде белгілі бір уақытқа сізбен келісілген еді, сондықтан сіздің де уақытыңызды алмаймын, өзімнің де уақытымды алмай, сізге соңғы бір сұрақты қойғым келіп отыр. Бәрібір де енді Ресейдің ойы ары жақта екен, саясаттағы ойы, өзінің билігін ұстап тұру үшін әрі қарай да соғысты жалғастыра беруге құмар екенін айтып тұрсыз. Мен де оған келісемін, өйткені Украинада 10 жылдан бері тұрамын, Украинамен байланысым бар. Ал Украинаның жағдайы қалай болуы мүмкін? Дегенмен де соғыс халықты артқа қарай тастады ғой бәрібір. Экономикасы жағынан болсын, ойлау жағынан болсын, бәрібір әсіресе балалардың ішінде сонда орыстарға деген жек көрініш бар. Ұлт бір-біріне қатты қарсы. Ары қарай алыс болашақта украиндер қалай болып өзгеруі мүмкін? Жоқ әлде бәрі жақсы болып кету деген, ол да тым иллюзия, Ал дәл осы сәттерде Украинаның алға өмір қалай өзгеруі мүмкін? Соғыс ұзаққа кететін болса, бәрібір соғыстан шаршайды ғой адам. Халық шаршайды, қоғам шаршайды.
болғандықтан соғыста бір жақ ұтылса да екінші жақ жаңағы бір жеңіске келсе де ол жеңіске келген жақ жаңағыдай жеткен ел ол міндетті түрде жаңағы күшейіп сондай проблемасыз ел болмайды. Одан да сол елде де проблемалар көп болады. Мен осы соңғы рет Украинаға барғанда мынандай тенденцияны байқағаным да, соғыстан келген жігіттер жаңағы ер адамдар ғой, көптеген жарақат алған, инвалид, мүгедек болып қалған, әлде просто соғыстан қайтып келе жатқан ер адамдар 99% жаңағы ПТСР синдромы бар. Посттравматический синдром, жаңағы психологиялық травмасы бар оларда. Олармен көптеген психологиялық волонтерлар жұмыс істейді, көмектеседі қолдары келгенше, бірақ оны 100% сол проблеманы шешеді деп мен оны айта алмаймын. Міндетті түрде проблема ол болады, әрине, ол проблемамен кездесіп қалады жаңағыдай. Ол проблема міндетті түрде бүкіл Украинада жаңағыдай соғыстан кейін прям ап-анық болып көрінеді. Ол проблемамен жұмыстану керек. Украиндықтар оны түсініп тұр. Екіншіден, мынандай төбелесте екі жақта, екі елде міндетті түрде өз травмаларын алады, өз проблемалары болады олардың. Экономика жағынан алсақ та, социалдық проблемалар да болады. Жаңағы бір ментальный проблемалар болуы мүмкін да. Мына социалдық әлеуметтік проблемаларды алсақ, мысалы қазірдің өзінде украиндықтар өздері айтып жатыр ғой, біздің елде міндетті түрде соғыстан кейін орыстарға, ресейліктерге жаңағыдай көзқарасымыз бұрынғыдай болмайды. Сондай бір қарым-қатынас бұрынғыдай болмайды, біріншіден. Екіншіден, Ресейде саяси жүйе өзгерсе де, біз ешқашанда Ресейден келген халықты, кісілерді бұрынғыдай бауырларымыз деп айта алмаймыз. Міндетті түрде оларға қарсы бір әрекеттер болады, бір фактілер болады, жаңағыдай криминалдық фактілер болуы мүмкін. Сондықтан осындай проблемалар болады. Украина ол проблемалар қалай шешетін екенін білмеймін. Оларға қазір енді мынандай психологический проблемаларды айтып жатырмыз, мынандай проблема бар, мына оккупированный территория, кезінде Ресей жаулап алған территориялар, содан кейін босатқан территорияларда көптеген мина сақтап қалды, жаңағыдай противопехотный миналар. Қазірдің өзінде гражданский население, жаңағы халық тоғайға шыққанда, далаға шыққанда, мысалы крестьяндар жаңағы жер жыртуға шыққанда комбайнмен сол миналарға да жарылып, қазірде де сондай фактілер бар. Енді қалай ойлайсыз, мысалы соғыс біткеннен кейін бейбітшілік заманда осындай қарапайым кісілер жұмыс істегенде, біреудің баласы тоғайға жайыққа баратқанда өзенге мынандай минаға тап болып жаңағыдай жарақат алса, әлде қаза болса, әрине наразылық, елдің, қоғам наразылығы азаймайды, наоборот көбейеді одан кейін. Сондықтан осындай проблемалар көп болады. Қалай оны шешеді, оны ұмыта алады ма? Ұмытса, не то что ұмытпайды ғой, просто кешіре алады ма? Кешірсе, қашан, неше жылдан кейін кешіреді? Ол үлкен сұрақ мен үшін. Лұқпан аға, ана Бучадағы қайғылы оқиға кезінде тіпті жаңағы сіз айтып отырған миналар кір жуғыш машинаның ішіне салынған, мысалы адам ашқан кезде жарылып, өте қатты қайғылы жағдайдың болғаны рас. Лұқпан аға, сізге уақытыңызды бөліп, пікіріңізді ашық айтып, ең бастысы мен үшін ең басты дүние өзіңіздің ана тіліңізде, қазақ тілде сұхбат беріп отырғаныңыз үшін көп алғысымды айтамын. Арнамаға келгеніңіз үшін де үлкен алғыс. Ал көрермендерге әрине Лұқпан ағаны қолдап, қазақша шын рахмет айта кетсеңіздер де болады. Бәлкім сұрақтарыңыз болатын шығар, оны да қойыңыздар. Біз
Лұқпан ағаны келесі кезекте де осы арнамызға шақырып оймен бөлісетін боламыз. Ал аға, сізге шынымен де алғыс айтқым келіп отыр. Ойыңызды ашық айтқаныңыз үшін, пікіріңізбен бөліскеніңіз үшін, арнама келгеніңіз үшін көп рахметімді айтамын. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, және өзіміздің ішімізде мемлекетімізге, өзіміздің қоғамымызға үлес қосып, Лұқпан аға сияқты қатты күрескер болмасақ та шамамыз келгенше тырысып, ең басты енді дүниеміз әрине ана тілдегі ақпаратты алға жылжуына көмектесіп, мысалы менің арнамды бөліссеңіздер де көп пайда деп ойлаймын. Рахмет Лұқпан аға. Сіздің енді соңғы сөзіңіз? Көп рахмет сіздің каналдың подписчиклеріне. Мен айтайын дегенім, осы біздің елде соңғы әзірде мынандай жиналыста қонақтарға барғанда жаңа менен сұрайды ғой, бір тост сөз айтшы дегенде, тілек, сонда менің тілегім осындай. Бұрын мен де айтып жүрдім, біздің еліміз тыныш болсын, аспанымыз ашық болсын. Мынандай жаттап алған бір клише болады ғой, еліміз тыныш болсын деген да. Соны әзірде ол сөзді айтпаймын, мен оның орнына мынандай сөз айтамын: біздің елде бір позитивтік, жақсы бір өзгеріс болсын. Соны тілеймін. Өйткені біздің елде көп жылдан бері бір жақсы бір өзгеріс болған жоқ, халық соны сағынған сияқты менің ойымша. Сондықтан сол сағынышты сол сағыныш болмас үшін бір позитивтік, жақсы өзгеріс болсын біздің елде, соны тілеймін. Онда мен де енді келесі кезекте тоста сөйтіп айтатын боламын: біздің елде шынымен де позитивті, жақсы өзгерістер болсын. Олай болса, қымбатты көрермендерім, келесі кездескенше Лұқпан аға сізге зор алғысымды айтамын. Лұқпан аға, тамаша сұхбат өрбіді. Алтын уақытыңыз үшін өте үлкен алғысымды айтамын. Қымбатты көрермендерім, комментарий жазыңыздар, Лұқпан ағаның арнасына да жазылыңыздар. Және сіздерге сұхбат ұнаса, ары қарай да жалғасын жасауымыз мүмкін. Сондықтан да лайк, комментарий сіздерден күтем. Олай болса, келесі кездескенше.